Астанада халықаралық құқықтық бастама қоры тренинг-семинар өткізді. Семинардың мақсаты рұқсат етілмеген шеруге шыққан үшін жазаға тартылғандарға өз құқығын қорғауды үйрету. Осы тренингке келген тәуелсіз заңгер Амангелді Шорманбаев халық наразылығының шеру түрінде жиеленуіне қатысты ойымен бөлісті. Әлеуметтік мәселелер көбейіп отыр. Оны дер кезінде мемлекеттік органдар шеше алмайды, немесе шешетін жолын соның бәрін елмен талқыламайды. Сол себептен адамдар өз наразылығын, мысалы, мәселелерін шешпеуін, соның бәрін осы акциялар арқылы көрсетіп, мемлекеттік органдардың алдында сол мәселелерді қоюға ұмтылады. Семинарға келгендердің дені Астанада рұқсат етілмеген шеруге көп шығатын Махаббат тұрғын үй кешенінің тұрғындары. Пәтерді жалға алып, кейінен өз аттарыңа аударасыңдар деген алаяқ қожайынға алданғандар осыдан бірнеше ай бұрын шеруге балаларын шығаруға мәжбүр болған. Мемлекеттік бақ шоғырланған медиа орталық алдына шыққан балаларға қатысты сол кезде қоғамда негізінен екі түрлі пікір айтылды. Олардың бірі осы шараға балаларын жіберген ата-ананы кінәласа, енді бірі бұл әрекетті шарасыздықтың жемісі деп қабылдады. Ал бұл мәселеге орай ата-аналардың айтар өз уәжі бар. Любом случае біздің балалар страдать етеді. Бізді үйден қуып жерсе талада қалып страдать етеді. Бізді жауып тастаса балаларымыз 15 күн үйде жалғыз қалып страдать етеді. Бала айтқанша білсін қандай қоғамға келе жатқан. Менің өз ойым баланың құқығы қорғалу керек. Баланы кішкентай кезінен сондықтан өзінің құқығы бар екенін үйрету керек. Астанада соңғы 2 жылда әлеуметтік мәселеге негізделген 30 шақты наразылық акциясы өткен. Өз кезегінде бұл билік пен халықтың арасындағы қатынастың қаншалықты деңгейде екенін аңғартады. Ал құзырлы органдар шеруге шыққандардың құқықтық сауатына мән берерне күмән көп. Оған наразылық танытқан сайын әкімшілік жазаға тартылатын астаналық шерушілердің жайы бір мысал.